Сәлеметсіздер ме? Мен Әсел Сәбитқызы Алматы сервис колледжінің арнайы пәндер оқытушысымын. Бүгінгі сабақтың тақырыбы Алматы қаласының мұражайлары. Сабағымның басты мақсатын Алматы қаласында орналасқан мұражайлар туралы мәліметтер беру. Мұнда 23 мұражай бар. Солардың ішінде ең маңызды мұражайларға тоқтап өтсек. Бірінші мұражай Қазақстан Республикасы Орталық мемлекеттік мұражайы. 1925 жылы Қазақ өлкелік орталық мұражайы құрылды. 1944 жылдан қазіргі атымен аталады. Оның қорында Қазақстанның ежелгі дәуірінен бастап қазіргі күнге дейін терең тарихынан сыр шертетін 200 мыңнан астам жәдігерлік бұйымдар жинақталған. Ғалам дүние жаратылысы туралы мұражайдың палеонтология залына хронологиялық мөлшері 570 миллион жыл бұрын Кембрий кезеңінен бастау алып, Голоцен деп аталатын бүгінгі уақытқа дейін кезеңді қамтитын жәдігерлік бұйымдар қойылған. Олар қазіргі Қазақстан жерінде тіршілік еткен жан-жануарлар, өсімдіктер, тасқа айналған сүйек қалдықтарымен таныстырылады. Мемлекеттік Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайы. Мұражай 1984 жылы қаңтарда музейге Қазақ КСР халық суретшісі Әбілхан Қастеевтің есімі берілді. ЮНЕСКО-ның шешімімен 2004 жылы Әбілхан Қастеевтің 100 жылдық мерейтойы кең көлемде атап өтілді. 2004 жылдың 15 қаңтарында Әбілхан Қастеевтің мерейтойлық көрмесінің салтанатты ашылуы болды. Көрме суретшінің күллі шығармаларын қамтыды. Атап айтар болсақ, 400-ден аса акварельдік және кескіндеме туындылары, фотоқұжаттар, суретшінің жеке заттары, кинохроника музейдің үлкен 4 залдарында қойылды. Келесі мұражай Алматы қаласының тарихи мұражайы болып табылады. Бұл мұражай 2001 жылы ашылған. Бүгінде ол 7 өңірдің тарихи мәдени мұраларының барлық саласын қамтыған ірі ғылыми және мәдени орталық болып табылады. Музей коллекциялары 40 мыңға тарта экспонаттарды құрайды. Олардың арасында бейнелеу өнерінің шығармалары, қазақ этнографиясының бірегей жинағы, сондай-ақ қазір Алматыда тұратын әртүрлі халық өкілдерінің этнографиясы, әр дәуірдің мәдениеті мен тұрмыстық заттарының коллекциялары, нумизматика, фотосуреттері, құжаттары бар. Саяси қуғын-сүргін тарихи мұражай. Мұражай сырты ақ, іші қара мәрмәрдан тұратын музей 1916 мен 1986 жылдар арасында қуғындау кезеңінде қамтығанмен, негізінен 1937-38 жылдардағы сталиндік фашизмнің ауыр көріністерін басымдық берген. Облыстық бюджеттен бөлінген 260 миллион теңгеге салынған мұражайдың ашылу рәсімін ғалымдар мен қуғынға ұшыраған жандардың ұрпағы жинақтады. Келесі мұражай Қазақстан Республикасының геология мұражайы болып табылады. Мұражай шахталық клеткадан жасалған лифтісімен ерекшеленеді. Лифтіден түскен кезде өзіңді нағыз шахтаға кіргендей сезінесің. Түрлі дыбыстар мен қағыстар мұражайдың көркін келтіреді. Неше түрлі тастардан жасалған әшекейлер назар аудартпай қоймайды. Ал дыбыстық эффектілер, рельстердің қозғалысы мұражайға кіргенде-ақ байқалады. Келесі мұражай Қазақ ұлттық медицина мұражайы. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жабдықталған музейдің жалпы аумағы 300 шаршы метрден асып түседі. Мұның өзі оның көлемі әжептәуір кең, қолашы мол екенін көрсетеді. Мұндағы мұрағаттар мен жәдігерлер денсаулық сақтау ісінің кешегісі мен бүгінгісі жөнінде сан алуан сырды аңғарта алады. Оның бастауы тым тереңде екендігі 5 ғасырдың тарихын тоғыстыра білуден де айқын көрінеді. Айталық музей мұрағаттарынан 16-18 ғасырларға арналған бөлімдерді әлемдік медицинаның негізін салушылар,
Гиппократ пен Авиценнаның және ем қолдану үстінен әжептәуір хабары бар бабамыз Әл-Фарабидің сол дәуірде әлемді таң қалдыра білген жаңалықтары арналған. Музейге осымен үй тапсырмасын алсаңыздар. Бірінші тапсырмам, еліміздің басқа қалаларында орналасқан мұражайларға сипаттама беріңіздер. Екінші, Қазақстандағы ең үздік 5 мұражай туралы анықтама беріңіздер.